Саламатсыз ба? Менің есімім Медеубек Мақсат Сағатбекұлы болады. Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясының аға оқытушысы, Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының оқытушысымын. Және де осы Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті қорының грантының иегерімін. Негізінен бұл көптен бері ойда жүрген дүние, себебі қазіргі қылқобыз мамандығын насихаттау, оны жетілдіру мақсатында, осы болашақ қобызшылардың, қазіргі қобызшылардың біліктілігін арттыру мақсатында осындай бір дүние қажет болды. Барлық ақпарат, яғни күйлердің аңыздары, барлық қобыз күйлерін, қобыздың шығу тарихына байланысты ақпараттардың бәрін бір жерге топтастырып, әлемнің қай жерінде жүрсе де, өзіне қажетті осы қобызға қатысты ақпаратты осы қазақ, ағылшын тілдерінде олар көшіріп ала алады. Сондықтан да, міне, осындай бір қолайлы дүние жасау ойға келді. Сондай оймен республикамыздың президенті қорына ұсыныс жасадық. Бізді қолдау көрсетіп, нәтижесін бүгін, құдай қаласа, көресіздер. Жұмыс істеуі бұның өте ыңғайлы, яғни интернет желісін пайдалану арқылы кез келген адам әлемнің кез келген жерінде жүріп, интернетке кіріп, ол жерден qobuzbook.kz сайтына кіреді немесе өзінің смартфоны, iPad, планшетіне App Store, Play Market арқылы жүктеп алады да, Qobuzbook деп енгізеді, соған басады да, ішіне кіріп, таңдай береді, оқи береді.